Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ел парламенті палаталарының бірлескен отырысына қатысты. Қолайлы сәтті күткен мемлекет басшысы халықтың әл-ауқатын көтеру жолындағы 5 әлеуметтік бастамасымен таныстырды. Президент әр сөз мемлекеттің тарихи жағдайларымен байланыстырып отырды. Басқосуда баяндалған 5 әлеуметтік бастаманың басымдықтары туралы тілші тарқатады. Парламент мінберінде сөз сөйлеген елбасы 5 әлеуметтік бастамасын жік-жікке бөліп жеткізді. Назарбаев бірінші бастамасында әр отбасының баспаналы болуына жағдай жасау керектігін баса айтты. Жаңа бастама бойынша банктер 7% үстемемен 25 жылға ипотекаға баспана берулері тиіс, ал бастапқы жарна 20%-дан аспауы керек. Президент бұл бағдарламаны 7-20-25 деп атапты. Ал былтыр елімізде 11 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілген екен. Алайда әлі де пәтерге қол жеткізе алмай жүрген жас жанұялар жетерлік. Елбасы жаңа жобаны іске асыру үшін ұлттық банк пен үкімет бірлесе жұмыс істеу керек деді. При этом необходимо, чтобы высвобождаемые средства от такого снижения были направлены на увеличение оплаты их труда. В результате у не менее 1/3 наемных работников страны, это более 2 миллиона человек, вырастет заработная плата без увеличения нагрузки на работодателей. В дальнейшем правительству нужно изучить возможности внедрения прогрессивной шкалы подоходного налога. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев осы жылдың шілде айынан бастап зейнетақының орташа көлемін 37%-ға дейін көбейтетіндігін айтты. Ал бұған базалық зейнетақыны арттыру есебінен қол жеткіземіз деді. Ал төмен жалақыны алатын қазақстандықтарды қолдау үшін президент келер жылдың 1 қаңтарынан бастап олардың салық жүктемесін 10 есеге төмендетуді ұсынды. Сонда олар мемлекетке тек 1% ғана салық төлейтін болады. Люди будут иметь возможности создать свой бизнес. И тогда охват микрокредитным составит 14 тысяч человек, то есть в 2 раза превысить уровень 2017 года. Басымдық берілген 5 бастамада Назарбаев жастардың жоғары білім алулары қолжетімді болу керек деп атап өтті. Сол себептен де жыл сайын бөлінетін 24 мың грантқа тағы қосымша 20 мың грант бөлуді бұйырды. Сондай-ақ студенттерге арнап 2022 жылға дейін 25 мың орындық жатақхана салудың жоспарын жасады. Бұдан бөлек шағын және орта бизнеске қолдау көрсету үшін жеңілдетілген шағын несие көлемін ұлғайтып қосымша 20 миллиард теңге бөлуді тапсырды. Ал сөз соңында елбасы бұқара базынасын бағамдап 5-ші бастамасын баяндады. Назарбаев Қазақстанның оңтүстік және батыс өңірлеріне ғана газ тартылғанын айтып, орталық және солтүстік облыстарға 1,5 жыл көлемінде газ тарту міндетін қойды. Айша Жақсыберген, 7-7 News.